Қызылордада туған анасынан зәбір көрген сәбиге қатысты сот шешімі шықты. Оған сәйкес бүлдіршінді анасынан айырып әкесінің тәрбиесіне берілетін болды. Тас жүрек ана кішігірім бұзықтығын желеу өтіп, олын оқтаумен ұрып, желең киіммен суық күні сыртқа шығарып жіберіп отырған. Салдарынан бала дұрыс сөйлей алмай кекештеніп қалған. Тіпті төбе шашы да түсе бастаған. Бұл жайтты естіген баланың әкесі облыстық кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотқа шағым түсірген. Соның негізінде сот болып, жас өскіннің тартқан тауқыметі мен тұрғылықты жағдайының қолайсыздығын саралай келе, сот әйелді ана құқығынан айырды. Сот процесі барысында үздіксіз ұрып соғу нәтижесімен баланың көру қасиеті төмендеген анықталды. Біз арызданушы, жауап беруші және баланың сөзін тыңдап, саралап, баланың болашағы үшін әкесімен қалған дұрыс деген шешімге келдік.